Экологияға және қоршаған ортаға дұрыс көзқарасты қалыптастыру бүгінгі күн талабы. Ал қазіргі уақытта күн санап саны артып отырған көліктер осы қоршаған ортаны ірі ластаушы болып отыр. Осыған орай Батыс Қазақстан облысы табиғат ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы мен облыстық экология және ішкі істер департаментімен бірлескен акция өткізді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысқан бұл таза ауа рейдтік шарасына біздің арна тілшілері де куә болып келді. Бірден айта кету керек, соңғы кездері жолаушылар тасымалдайтын көлік кәсіпорындары мен жалпы көлік иелері жану жағармай түрін көгілдір отынға айырбастауға ынталы. Өйткені әрі арзан, басысы экологиялық жағынан айналаға келтіре зияны аз. Бензин атмосфераға ластаушы артық шығарындыларды көп жинайтын жану жағармай ретінде белгілі. Сол себептен рейдті ұйымдастырушылар бірінші кезекте қоғамдық көліктерді тексерді. Жалпы қала мен қала маңында жолаушылар тасымалында қызмет көрсетуші 52 бағыт бар болса, 625 автобуспен қамтылған. Күніне 500 ірілі ұсақты көлік жолаушылар тасымалына шығады. Қалған 155-і қосымша ретінде саналады. Көлік құралдарының ауаны ластамауына тәуір себеп бензин отының сапасы. Жүргізушілердің айтуынша, осы жану жағармайдың қазіргі сапасы өте нашар көрінеді. Қазіргі жану жағармайдың сапасы өте нашар, сондықтан ауаға шығарылатын улы заттар көп болары анық. Онымен қоса көліктің қозғалтқышына кері әсерін тигізіп, істен шығуына әкеліп соғады. Ал біздің база басшылығы арнайы кестеге сай қосалқы бөлшектерді жаңасына ауыстырып тұрады. Облыс бойынша 12 жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпорын бар. Олардың көбі көліктерін көгілдір отын түріне ауыстыруды қолға алған. Бұл жолғы тексеріс барысында техникалық сипаттамасы бойынша, яғни түтіні мен улылығы сәйкес келмейтін қоғамдық көліктер тексеріліп, талапқа сай немесе сай келмейтіндігі анықталды. Бұл автокөлікте жаңа көрсеткіш 3% құрап тұр. Яғни автокөлік өте жақсы жағдайда, қалыпты жұмыс істеп тұр. Яғни бұзушылық болғанда біз тек қана жоғары 40%-тен жоғарыны ғана айта аламыз. Яғни автокөлік автопарк жақсы жұмыс істеп, уақытылы көліктеріне қарап, жаңағы ластаушы заттардың шектен шыққандығын соның нәтижесіне көрсетпейдір. Департамент экологии по Западно-Казахстанской области. Көлік жүргізушілерін немесе кәсіпорын әкімшілігіне әкімшілік кодекстің бабына сәйкес ауаны ластаған үшін жаза қолданылатын болады. Әзірге биылғы екінші тексеріс болған соң ескертумен шектелеміз. Ауаны шамадан тыс ластаған көлік иелеріне 5 айлық көрсеткіш көлемінде айып салынатын болады. Тексеріс қорытындысында ластанушы зат шығарындылары артқан автокөлік құралдарын пайдаланушы тұлғаларды әкімшілік жауапқа тарту мәселесі қарастырылады. Бүгінгі күнге 155 ғана газ отынына ауыстырылған, бұл атмосфералық ауаға келіп түсетін жүктемені елеусіз мөлшерде ғана азайтуда. Себебі дейтін қазір автокөліктердің маршрутта автокөліктердің көбіне дизельді және бензинді отынды пайдаланады екен. Бұл жаңағы шығарындылардың шектен тыстығын немесе автокөліктердің ескі болуына байланысты жаңағы бұзушылықтарды орын алуына әкелуде. Акцияны өткізу барысында әр көлік жүргізушісіне алдын ала ескерту шаралары туралы түсіндіріп, ақпараттық парақшалар үлестірілді. Лұқпан Елеу, Нұрлан Идеров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.